Ұстаз, осы сөзде жадырған жылылық, осы сөзде таусылмайтын жылылық. Әл-Фараби, Ыбырай мен Ахаңды осы сөз ғой қойған бізге ұлы қып. Ұстаз шебер қисықтарды жөндейтін, тентектерді ақылмен емдейтін, болса дағы малға кедей өмірде, бар байлығым шәкірттерім сен дейтін. Құрметті ұстаздар, сіздерді бүгін келіп жеткен төл мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Сіздерге талмас қанат, таусылмас бақыт және де зор денсаулық, шығармашылық табыс тілейміз. Құрметті ұстаздар, сіздерді бүгінгі келіп жеткен мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Жас ұрпақты оқыту мен тәрбиелеу жолында еңбектеріңізге зор табыс, мықты денсаулық, ұзақ өмір, қажымас қайрат, талмас қанат тілейміз. Құрметті ұстаздар, бүгінгі төл мерекелеріңіз құтты болсын. Сіздерге ең жақсы мұғалім және керемет адам болып қала берулеріңізді тілеймін. Әр күндеріңіз мейірімді, табысты, жемісті, қызықты болсын. Және әр оқушы сіздердің арқаларыңызда әлемді жаңаша көрсін. Ең бастысы, дендеріңіз сау болсын. Ұстаздың оттай ыстық алақаны болған соң ойлайтыны бала қамы. Баладан ұстазыма мың сан алғыс, өйткені ол ұстазымның ақ арманы. Анамдайсыз менің асыл ұстазым, өтті сізбен көктем, қыс, күз, жазым. Жылдар бойы тәрбиелеп, аялап, болашаққа байтақ бір жол нұсқадың. Барша ұстаздар қауымы, сіздерді мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Мұғалім бұл өмірде ең құрметті және лайықты адамдар ие болатын мақтан тұтатын атақ. Сондықтан мұғалімдердің ауыр күндері де қуаныш пен сәттілік әкелсін. Құрметті ұстаздар, сіздерді келіп жеткен мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Мұғалім мамандық, ұстаздық қасиет, яғни ұстаз болу адам бойындағы қасиеттің бірі. Бар саналы ғұмырын осы салаға арнаған ұстаздарымызға мәңгі тағзым. Мұғалім мамандық, ұстаздық қасиет, яғни ұстаз болу адам бойындағы ұлы қасиеттердің бірі. Ендеше, осынау үлкен ұғымдағы ұстаздық қасиетке барынша адалдық танытып, бар саналы ғұмырын осы салаға арнаған ұстаздарымызға мың алғыс. Құрметті ұстаздар, кәсіби мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Жанарларыңыздан нұр шашып, жүздеріңізден күндей күлімдеп жүріңіздер. Ұзақ ғұмыр, зор денсаулық тілеймін.